Ё-моё, басым, кеше көп жұмыс істеп қойдық қой. Ема, уже таң атты ма, не? Так, күн шықты ма, не? Ё-моё, сағатты қарап жіберейін. Так, сағат 10-нан 20 кетіпті, тез тез жұмысымды істейін. Так, өзіме тамақтан алып алайын, мынандай печеньеден ала салайын. И қазір жеп алып, тез тез жұмыс істеуге барайын. Так, все, осы жетеді. Қазір енді жұмыс істеп көріп жейтін боламын. Так, мынаның бәрін жинап алайын, тез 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 жинап тастайық. Так, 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 тез тез жинап шығайық, жұмысты бітіріп тастайық. И бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Делин. Я, достар, енді мен «Ауылдағы өмір» деген сериалды бастап отырмын. И мен өзім туралы солай влог түсіремін. Мен өзім ауылда тұратын баламын, енді жігітпін десем де болады. Так, енді тез тез мынаның бәрін тез тез, короче, егіп шығайын. Так, мына жаққа енді сәбізден егеміз. Так, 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 че-то ана жақта бастықтың, ё-моё, бастық үйіне ремонт жасапты ғой, дерзкий болыпты ғой. Так, ана жерде житель неғып тұр? Житель неғып тұр екен? Анықтау керек ананы. Так, тез тез жұмысты бітіріп тастайын, сосын барып анықтайтын боламын. Так, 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 мына сәбіздің бәрін жинап аламыз, өсіп кетіпті. Так, все, сәбіздерді алдым. Енді мен осылай бір ауылда, огородта жұмыс жасаймын, фермада. Так, кеттік. Ал енді мына жақты жинап шығайын. Тез тез жинап шығу керек и потом жұмысты бітіріп, ана жительдің неге біртүрлі ана үйін, бастықтың үйін қарап тұрғанын көру керек. Так, ана мініп алыпты ғой, е, даже. Ё-моё, е, житель, не қылып тұрсың? Қазір құлайсың ғой, түсшейші ары, түс ары. О, молодец. Че-то анау деген өз өзімен біртүрлі болып тұр, анау житель өзін біртүрлі ұстап тұр, достар. Так, оны біз қазір анықтаймыз, мына жұмысты бітіріп тастайық. Так, бәрін егеміз, кеттік. Ал енді мына жерді жинап шығайық. Так, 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 осылай бәрін жинап шығамыз. Так, все, алдық. Енді қайтадан егіп шығайық мына өзіміздің сәбіздерімізді. Так, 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 осы ана житель өзін біртүрлі ұстап жүр бар ғой, ана қорқып жүр ма бірдеңеден, бастыққа бірдеңені айта алмай жүр. Бастық енді есігін ашпайды жай адамдарға, жительдерге. Так, енді бәрін сұрау керек ол жительден қазір барып. Так, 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 енді бір осы ауылымызға қатер төніп тұрған жоқ деген ойдамын. Бәрі ой, ол ой ғой жай. Так, енді көреміз. Қазір енді тез тез ар жақтағы заттарды жинап келейін мен, егіншілікті. Так, мына бастық неге өзінің терезесінің алдын былай жауып алған? Так, так, бастық не істеп жатыр? Че-то көрінбейді ана жерде. Так, енді мына жерді де жинап шығайық. Күшті бастықтың үйі, мынаны қараңдар, алмазбен мына жерлер істелген. Күшті, күшті. Бастық әлі дамиын деп тұр ғой. Енді біздің бастық осы ауылымызды дамытса, жақсы болатын еді, бірақ ол ешқашан да біздің ауылымызға көмектеспейді. Так, енді осы айдың айлығымды аламын деген ойдамын. Енді күн сайын жұмыс істеп жүрмін, енді көбірек береді деген ойдамын бастық. Так, енді мен 13-ші номерлік ауылда тұрамын. Так, енді тез жинап шығайық мынаның бәрін и қайтадан егіп шығамыз. Все, так, енді мына жерді жинаймыз. Так, все. Так, ана жительден қазір мен барып тез тез сұрап алуым керек. Так, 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 мына жақтағыларды алып алайын. Так, семенаны қайтадан егіп шығайық. Так, достар, енді осы видеоға көп көп лайк басып кетейік и мен осы серияны жалғастыра беремін. Тез тез жинап шығайық. Ал все, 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 и енді осы соңғысы. Так, егіп шығамыз қайтадан. Суы бар, енді мына жерге тағы да су әкеліп құйып жіберу керек, что азайып қалыпты. Так, енді мына заттарымды мен үйіме барып қойып қайтайын. Так, мына житель не болды екен? Так, неге ол тесіліп қарап тұр бастықтың үйіне? Так, үйге барып келейік тез тез. Так, басайық. Так, ашылмай жатыр. Все, так, кіреміз и мына заттарымызды салып қоятын боламыз. Енді мотыгамды былай салып қояйын, ал тамақтарды былай салып қоямын. Так, енді бәрін салып тастайық. Скоро осының бәрін бастыққа апарып беремін и ол менің айлығымды беретін болады. Енді пирожныйдан жеп алайын. Тәп тәтті, ё-моё, қатты ұнатамын осы пирожныйды. Егер де, достар, сіздер де пирожныйды ұнататын болсаңыздар, лайк басып кетейік. Ал мынаны былай қойып қояйын. Енді мен барып ана жительден сұрап келейін, неге оған біртүрлі болып тұрғанын, бастықтың үйіне қарап. Так, ей, житель, құлайсың, ей, түс деймін, түс ары қарай. Ей, житель, сен неге осы бастықтың үйін манадан бері қарап тұрсың? Бұл бастықтың үйін біреу жарайын деп жүр, бастықты өлтіріп тастағысы келеді. Сол мен оны қарап жүрмін. Сол бастықтың үйін біреу өлтіргісі келеді, бастықты жарып тастағысы келеді. Ол маньяк, короче, маньяк үйін жарып тастағысы келіп жүр. Ё-моё, достар, маньяк, маньяк бастықты біздің өлтіргісі келіп жүр. Мен тез бастыққа айтайын. Тук, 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 тук. Кім ол? Аға, аға, мен ғой, Дейлин, Дейлин. Не шаруа? Аға, бір жақсы, жақсы, жаман, менде жаңалық бар сізге. Тез есікті ашасыз ба? Жақсы, кіре бер. Так, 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 кір. Аға, аға, сізге қауіп төніп тұр, өте қатты қауіп төніп тұр. Тез тез мына үйді тастауыңыз керек, сіздер басқа жаққа кетуіңіз керек. Қатты қауіп төніп тұр біздің ауылға. Ё-моё, далада жаңбыр жауып кетті, құйып жатыр, көріп тұрсыз ба? Жаман қауіп төніп тұр сізге. Ей, сен не деп тұрсың? Ей, сен кішкене қуасың ба? Егер де өйстіп тағы да басымды ауырта беретін болсаң, мен сені жұмыстан қуып, айлығыңды бермей қаламын, түсіндің ба? Жоқ, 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 кешіріңіз, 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 бірақ сақ болыңыз, а, бастық, бастық, сау болыңыз, ал сақ болыңыз, главный. Ё-моё, жаңбыр жауып кетті, тез тез үйге барайын мен, үйге жүгірейін, үйге жүгірейін. Ё-моё, сендер не жиналып қалдыңдар, а? Кетіңдер бар, менің үйім бұл. Ё-моё, шаршап кеттім жұмыстан, бар ғой, уже түн болып қалыпты. Мына далада жаңбыр жауып жатыр. Енді жаңбырдың мен басылғанын күтейін, оған дейін компьютер ойнай тұрайын. Так, жаңбыр басылды ау деймін, а, все, мен жаңбыр басылғанша Майнкрафт ойнай тұрғанмын. Так, житель, салам, салам. О, салам, Дейлин, қалайсың? Е, шүкір, шүкір, өздерің қалай? Шүкір, шүкір. Так, а, жительдер, айтыңдаршы, мен видео түсіргенде подписчиктер не істеуі керек? Лайк басу керек, каналға тіркелу. Иә, достар, мыналар дұрыс айтады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басайық. Так, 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 ана жительден барып сұрап келейін. Так, ол не мына жерге мініп ала берді? Түсші, құлайсың ғой. Так, өрмелеп алыпты. Ей, житель, сен бұның бәрін қайдан білдің? Маған кеше бір досым келіп айтты, осы сіздердің бастықтарыңызға бір қауіп төніп тұр деді. И содан мен қорқып, мына бастықтың үйін қарап жүрмін. Ё-моё, не істерімді білмеймін енді. Онда бүгін түнге барып мен оны ақтарайын да, үйін қарап келейін бүгін түнге қарай. Жас біз, онда мен бүгін түнге қарай келіп, үйін қарап көрейін, иә? Иә, иә, сөйтіп көрші. Бүгін, короче, бастық деген қалаға кетіп қалады екен, иә, кешке қарай, түнде, яғни түнде қалаға кетіп қалады екен. Сол кезде мен ақтарып қарайтын боламын үйін. И түсші, маймыл. Окей, онда давай, давай, житель, давай. Давай, давай, давай. Так, ё-моё, достар, бастыққа қауіп төніп тұр. Так, енді мен түнге дейін күтейін, оған дейін мен үйге кіріп жатып ұйықтап алайын. Так, енді тамақтан тағы да кішкене жеп жіберейін. Так, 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 мынандай стейктен жеп алайық. Қандай тәтті, ё-моё, стейк ұнатамын өзім. Так, все, енді түнге дейін күтеміз, оған дейін мен ұйықтап алайын, ё-моё. Так, достар, бізде қараңғы болды дала. Көріп тұрғандарыңыздай, түн батты. Енді біз қазір барып анықтайтын боламыз. И мына жерде жительдер тұр. Ей, житель, ұйықтамайсың ба? Жоқ, жоқ, әлі ұйықтамаймын. Жақсы, жақсы, өзің біл. Так, біз жаңағы жительге барып келейік, достар. Так, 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 так. Ей, житель, че там, бастық кетті ма? Иә, иә, ол кетіп қалды. Енді сен деген барып осы үйді тексеріп шықшы, үй қарап шық, ешқандай жарылыс болып кетпесін. Менің досым айтқан, осы үйдің астында толып тұрған ТНТ, ол біздің ауылымыздың бәрін жарып жіберуі мүмкін. Так что сен тексеріп, бәрі саған қалды. Еба, так, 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 бәрін тез тексеріп шығайық, үйді қарап шығайын. Так, ё-моё, тез тез қарап шығайық. Мына жерде ештеңе жоқ сияқты ғой үйінде. Так, бастық кетіп қалыпты. Так, үйін қарап шығамыз. Так, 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 мынауын зат. Так, достар, мен мына жерде бірдеңе тауып. Так, мына жерде біз бірдеңе көріп тұрмыз. Так, мынаны былай қоя тұрайын. Так, төменге қарай түсеміз. Обязательно біз қолымызға пышағымызды аламыз да. Ё-моё, мына жерде ТНТ отырған. Ё-моё. Ей, сен кімсің? Айт, бұл сен кімсің? Жаның барында айт, қазір өлтіріп тастайын. Тез тез айт, ей, кімсің, ей? Мені өлтірме, әйтпесе мына ауылдың бәрін жарып жіберемін, сосын сен де өліп кетесің, түсіндің ба? Мені өлтірме. Иә, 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 өлтірмеймін, өлтірмеймін. Өтінемін, өтінемін, жармашы, жармашы, ауылды жармашы, ё-моё, жарма, жарма. Так, онда так, енді не істеймін мен саған? Онда маған деген қолыңдағы пышақты бер, сосын өзің кетіп қал. Мен бұл ауылды жаруым керек. Егер де тірі қалғың келсе, кет бұл жерден. Е, житель, сен өзің де жарып кетесің ғой, қумайсың ба? Е, жарма ауылды, е, жарма дедім. Маған бәрі, мен өлсем де, мына ауылды құртуым керек. Так, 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 не істесем болады, достар, не істесем болады? Ё-моё! Тез әкел пышақ, бол. Так, окей, житель, өтінемін, тек жармашы, тек жармашы, өтінемін тек. Ё-моё, не істесем болады, достар? Жақсы, мә, пышақты беремін саған. Өтінемін, жармашы, окей ма? Жақсы, жармаймын, тек пышақты бер. Так, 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 өл, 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 өл! Ё-моё, достар, мен адам өлтіріп тастадым. Ё-моё, мынаны алып тастайық, рычагты тағы біреу басып жауып жібер. Ё-моё, достар, сендер жаңа жительдің айтқан дұрыс. Мынаны қараңыздар, қаншама ТНТ мына жерде. Так, бәрін алып тастайық. Ё-моё, мен ауылды құтқарып қалдым, достар, ауылды құтқарып қалдым. Так, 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 мына бәрін жерді сындырып тастаймыз, сындырып тастаймыз. Мына динамиттерді алып тастауымыз керек, достар. Ё-моё, мынаны түзетіп құрсын. Так, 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 біз ауылды құтқарып қалдық. Так, динамиттерді алып тастадым. Так, мына жерді алып тастайық. Ё-моё, мен әлі қорқып тұрмын. Мынаны алып алайық, қазір керек болар. Так, үстіге көтерілеміз. Ё-моё, ё-моё, достар, көрдіңіздер ма жаңа не болған? Ема, қаншама динамит мынау! Так, мынаны былай қоямыз да, мына жаңағы көк затты алып, үстіне қойып қояйық енді, ешкім білмес үшін. Ё-моё, факелді қойып қойыппын ғой. Так, все, ешкім білмейді. Так, енді үйге қарай барып ұйықтайық. Ё-моё, бүгін жаман күн болды. Е, житель, мен ананы өлтіріп тастадым. Мынаны қара, қаншама динамит тауып алғанын. Ема, рахмет саған, сен біздің ауылды құтқарып қалдың. Ё-моё, көп рахмет саған. Иә, ештеңе етпейді. Сосын мә, жаңа динамиттерді алып қой, мен бұны ұстағым да келмейді. Ал ананы, давай, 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 давай. Так, ё-моё, мен үйге барып ұйықтайын. Үй, кетейік, сені де өлтіріп тастармын. Так, достар, үйге барып ұйықтайын мен. Ё-моё, бүгін жаман күн болды. Так, мына бәрін салып тастайын. Ё-моё, не істерімді білмеймін мен әлі. Енді ұйықтап алайық. Ё-моё, шаршап тұрмын. Ой, ё-моё.